Елордада Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ұйымдастыруымен қариялар ел қазынасы атты бірінші республикалық ақсақалдар форумы өтті. Қаңтар қасіретінен кейін бас мүфти биылғы жылды ислам ынтымақ пен бірлік діні жылы деп жариялаған. Осы жоспар аясында жастарды дұрыс жолға бағыттап, жас буынды жақсылыққа үгіттейтін аталар мектебін қалыптастыру жоспарланып отыр. Сондықтан әр өңірде ақсақалдар кеңесі құрылып, үгіт-насихат жұмыстары күшеймек. Ал бүгінгі форум сол жоспарды іске асыруға талқау жүргізуге бағытталған алғашқы қадам. Жиынға әр өңірден 3 ақсақал, яғни 80-ге жуық қария қатысты. Ақсақалдар кеңесіне мүшелікке қабылданудың да бірнеше шарты бар. Ақсақал кісі жасы 60-тан асқан болу керек, 60-ға толған немесе 60-тан асқан және ел алдында абыройы бар, сыйлы ақсақалдарымыз болуы қажет. Қазақтың салт-дәстүрін насихаттауда, діни ағымдардың әртүрлі алдын алуда ақсақалдармен бірігіп, Алла қаласа елдің бірлігіне қызмет жасаймыз деген ойымыз бар.